Сәлем, құрметті достар! Бүгінгі өтетін тақырыбымыз жұмыс өнімділігіне байланысты мәселе есептер. Енді біздің өміріміз әртүрлі жұмыстардан тұрады ғой. Мысалы, кейбір жұмысты әр адам әртүрлі істейді. Бір адам тез істеуі мүмкін, бірақ бір адам баяу істеуі мүмкін. Енді сол екі адам бірігіп жұмыс істесе қалай болады? Бүгін соны зерттейтін боламыз. Ол үшін кішігірім тәжірибе жасап көрейік. Ол үшін маған көмектесетін Рамазан деген оқушым. Енді мысалы қарапайым мысал, мына жерде бізде компьютер бар. Осына былай шаш жіберсек. Осына бір адам қанша минутта жинап бітіре алады деген сұрақ қояйық. Соны кішігірім тәжірибе жасап көрейік. Ал, уақыт басталды. Ал, осы тәжірибе, уақыт тоқтаттық. Енді бұл Рамазан. Енді отыра бер. Енді мен тек жинап көрейін, содан кейін бірге жинап көрейік. Бұған да кішігірім тәжірибе болсын. Ал, уақыт бастайық. Ал, уақыт тоқтаттық. Енді көрдіңіздер, жеке-жеке жинап көрдіге компьютерді. Енді осы жұмысты екеміз бірігіп жасаймыз. Сол кезде қанша уақыт болатынын көрейік. Тәжірибе жасап көрейік. Аяқтан бастайық. Көріп тұрсыздар. Бірге жұмыс жасағанда біз тезірек жасадық, яғни жеке-жеке жасағаннан гөрі ертерек бітірдік. Енді осыған байланысты бүгін мәселе есептерді қарастыратын боламыз. Сол, рахмет Рамазан. Кеттік. Сонымен өздеріңізді көрдіңіздер, кішігірім тәжірибе жасап көрдік. Яғни қандай да бір жұмысты әр адам әртүрлі уақытта бітіреді екен, иә? Мысалы, бір адам тез істеуі мүмкін, бір адам баяу істеуі мүмкін, ал егер екеуі біріксе, одан да тез уақытта бітіреді. Жеке-жеке адамға қарағанда тез уақытта бітіреді екен. Бізде де қазақта жақсы-жақсы сөздер бар. Мысалы, бірлік болмай, тірлік болмас дейді, жұмыла көтерген жүк жеңіл дейді. Яғни, кейбір істерді бірігіп жасағанда тезірек бітеді екен. Енді осы бүгінгі тақырыбымыз осы жұмыс өнімділігіне байланысты мәселе есептер. Түсіну үшін ең бірінші мысалды көрейік. Ол жақта былай дейді. Бірінші жұмысшы белгілі бір жұмысты 20 сағатта, ал екінші жұмысшы сол жұмысты 30 сағатта аяқтайды. Екі жұмысшы бірігіп, барлық жұмысты қанша сағатта аяқтайтын табыңыз. Енді осы кезде біраз оқушылар болып ойлап қалады да, мысалы, бірінші оқушы 20 сағатта бітіреді, бірінші жұмысшы 20 сағатта бітіреді, ал екінші жұмысшы 30 сағатта бітіреді. Ал бірігіп десе, екі қоса салу мүмкін да, бұл қате. Мысалы, себебі бірінші адам 20 сағатта бітіріп тұр, ал екінші адам 30 сағатта бітіріп тұр. Екеуі біріксе, одан да аз уақытта бітіру керек қой. Соны шығарып көрейік. Мысалы, бірінші мысалды айтып отыр. Оның формуласы бар өзінің. X-тан 1 қосылған Y-тан 1 тең T-дан 1 деген. Осы формуласы саламыз. Бұл жердегі X дегеніміз, бұл бірінші жұмысшы. Бірінші жұмысшының бітіре алатын уақыты. Ал Y дегеніміз екінші жұмысшы. Ал T дегеніміз ол бірігіп жасағанда бітіре алатын уақыты. Бізге айтып отыр, бірінші жұмысшы белгілі бір жұмысты 20 сағатта дейді. X тең 20 сағат болып тұр. Ал екінші жұмысшы сол жұмысты 30 сағатта аяқтайды дейді. Y тең 30 болып тұр, 30 сағат. Енді сұрақ айтып отыр бізде, екі жұмысшы бірігіп барлық жұмысты қанша сағатта аяқтайды? Яғни тын тап деп тұр ғой. Енді осы формулаға салып көрейік мен. X-тан 1 деп тұр, 20-дан 1 қосылған 30-дан 1 тең T-дан 1. Енді тын табу керек қой бізге. 20 мен 30-ға ең кіші ортақ еселік бізге 60 болады, иә? 60-ты 20-ға бөлсек 3-тен береміз, 60-ты 30-ға бөлсек 2-ден береміз. Енді осы сандарды көбейтсек, 3 қосылған 2, 5 болады, иә?
Тең, тадан, бір. Енді пропорция ба. Мысал, 5-ті тыға көйтеміз, 5-ті. Бірінші бөлшектің алымын, екінші бөлшектің бөліміне көйтеміз. 5-ті тең, бірінші бөлшектің бөлімін, екінші бөлшектің алымына көйтеміз. 60-ті бірге өйтек, 60. Енді тын тауы үшін, 5 пен тының арасында көбейту, көбейту теңдіктің оң жағына бөлу өтеді. Сонымен т тең 60-ті 5-ке бөлеміз. Жауабы 12 болады екен, е? Т тең 12. Яғни, бірінші жұмысшы жалғыз өзі 20 сағатта бітіреді, екінші жұмысшы 30 сағатта бітіреді, екеуі біріксе 12 сағатта бітіреді екен. Сонымен жауабы бізде С болады екен. Ал енді есептерде, мәселе есептерде сөзбен беріледі ғой. Соны біз математика тіліне аударуды қарастырайық. Ол үшін мұндағы мынау кестеге қараймыз. Бұл жерде былай дейді. Бірінші жұмысшы жұмысты екіншіге қарағанда 2 күнге ерте бітіреді дейді. Яғни бірінші жұмысшы жұмысты екіншіге қарағанда 2 күнге ерте бітіреді дегенде біз x тең y минус 2 деп жазады екенбіз. Яғни бірінші жұмысшы жұмысты екіншіге қарағанда 2 күнге ерте бітіреді. X тең y минус 2. Енді келесі, бірінші жұмысшы жұмысты екіншіге қарағанда 2 күнге кеш бітіреді десе, керісінше x тең y плюс 2 дейміз. Яғни кеш бітіріп отыр ғой. Мысалы, бір екінші жұмысшы 10 күнде бітірсе, бірінші жұмысшы 12 күнде бітіреді. Яғни 2 күнге кеш бітіріп отқандықтан x тең y плюс 2 болады екен. Келесі, үшіншісі бұл жерде былай дейді. Бірінші құбыр хауызды екіншіге қарағанда 2 сағатқа тезірек толтырады дейді. Тезірек деген сол ерте деген мағынада ғой. Бірінші құбыр хауызды екіншіге қарағанда 2 сағатқа тезірек толтырады дегеніміз x тең y минус 2 болады. Келесі, бірінші құбыр хауызды екіншіге қарағанда 2 сағатқа баяу толтырады деген, баяу деген кеш деген сөз. Сондықтан бұл жерде де қосамыз. Яғни бірінші құбыр хауызды екіншіге қарағанда 2 сағатқа баяу толтырады. X тең y плюс 2 болады. Келесі, бірінші құбыр хауызды екіншіге қарағанда 2 есе тезірек толтырады деген 2-ге бөлеміз. Яғни екінші құбыр мысалы 20 сағат істесе, бірінші құбыр 10 сағат істеп тұр ғой, 2 есе тез болып тұр. Сондықтан 2-ге бөледі екенбіз. X тең y бөлінген 2 деп жазамыз. 2 есе тез десе бөлеміз. Келесі, бірінші құбыр хауызды екіншіге қарағанда 2 есе баяу толтырады деген кеш деген сөз. Яғни көбейтеміз. X тең 2 көбейту y болады екен. Мысалы, екінші құбыр 10 сағат істесе, бірінші құбыр 20 сағат істейді. Яғни 2 есе баяу болып тұр ғой, 2 есе кеш болып тұр да. Сондықтан көбейтеді екенбіз. X тең 2 y деген. Енді осы жерде ары қарай мысалдарды көрейік. Ары қарай мысалдарда екінші мысал. Бірінші бригада белгілі бір жұмысты 12 сағатта, ал екінші бригада 4 сағатта бітіреді. Егер екі бригада бірігіп жұмыс жасаса, барлық жұмысты қанша сағатта бітіретінін табыңыз дейді. Яғни бағана формуланы жазып қояйық. X тан 1 қосылған Y тан 1 тең T тан 1. X деген бірінші жұмысшы, Y деген екінші жұмысшы, T деген бірігіп жасаған кездегі уақыт. Енді біздің мысалды айтып отыр. Бірінші бригада белгілі бір жұмысты 12 сағатта дейді. X тең 12. 12 сағат. Ал екінші бригада 4 сағатта бітіреді. Y тең 4 сағат. Егер екі бригада бірігіп жұмыс жасаса, барлық жұмысты қанша сағатта бітіретінін табыңыз. Яғни Т-ны сұрап тұр бізге. Т табу керек. Енді формулаға саламыз. 12-ден 1 қосылған 4-тен 1 тең Т-дан 1. 12 мен 4-ке ең кіші ортақ еселік 12-нің өзі болады. 12-ні 12-ке бөлсек 1-ден, 12-ні 4-ке бөлсек 3-ден. Енді осы сандарды көбейтіп қосамыз. 1-ді 1-ге көбейтсек 1 қосылған 3. 3-ді 1-ге көбейтсек 3 тең Т-дан 1. Сонымен 1-ге 3-ті қоссақ, мына жерде 12-ден 4 болады тең Т-дан 1. Мына жерде 12 мен 4-ті қысқартып жіберуге де болады 4-ке. 1, 3. Бір сөзбен айтқанда 3-тен 1 тең Т-дан 1 болып тұр ғой. Пропорциямен Т тең 3 екенін тауып алдық. Яғни 2 бригада бірігіп 3 сағатта бітіреді екен жұмысты. Сонымен жауабы бізде Д болады. Сонымен ары қарай 3-ші мысалды көрейік. Ол жақта былай дейді. 2 жұмысшы бірігіп жұмысты 10 күнде аяқтайды. Бірінші жұмысшы екіншіге қарағанда жұмысты 2 есе тезірек істейді. Олар бұл жұмысты жеке-жеке орындағанда қанша уақытта аяқтайтындарын табыңыз дейді. Яғни екі жұмысшы бірігіп жұмысты 10 күнде аяқтайды деген бізде Т белгілі болып тұр ғой, яғни 3-ші мысал.
Икеу біргіп, дейді, 10 күнде, 10 күнде аяқтайды. 10 күнде аяқтайды. Бірінші жұмысшы, екіншіге қарағанда жұмысты екі есе тезірек істейді, дейді. Бірінші жұмысшы, екіншіге қарағанда жұмысты екі есе тезірек десе, бөлеміз. Бірінші жұмысшы, екіншіге қарағанда екі есе тез. Мысалы, екінші жұмысшы 30 күн істесе, 32-ге бөлсек, 15, екі есе тез болып тұр. Екінші жұмысшы 100 күн істесе, мысалы, 102-ге бөлсек, 50. Екі есе деген осылай бөледі екенбіз, екі есе тезірек десе. Олар бұл жұмыс жеке-жеке орындағанда қанша уақытта аяқтайтындарын табыңыз деген. X тап, Y тап деген сөз ғой. X табу керек және Y табу керек дейді. Енді формулаға апарып қоямыз, е? Мысалы, X-тан 1 дейді. X-тің орнына мен мынау өрнек жазам. X-тің орнына Y бөлінген 2 жазам. Қосылған Y-тан 1 тең T-ның орнына мен 10 жазам. 10-нан 1. Енді мына жерде бізде бөлшек насында бөлшек болып тұр ғой. Бөлшек дегеніміз бөлу деген сөз, е? 1 бөлінген 2-ден Y деген сөз ғой. Енді бөлшекке бөлген кезде көбейтіп, бөлшектің ауымы мен бөлінің орындарын ауыстырамыз, е? Көбейтіп айналдырамыз және орындарын ауыстырамыз. Сол кезде бізде Y-тан 2 болады екен. Қарапайым сөзбен айтсақ, мына астындағы 2 төбесіне шығып кетеді деген сөз ғой. Сонымен бізде Y-тан 2 қосылған Y-тан 1 тең 10-нан 1 болып тұр ғой. Енді мұнда бөлімдері бірдей, енді ортақ бөлім. Y-тің өзі бола береді. 2-ні 1-ге қоссақ 3 болады, е? Y-тан 3 тең 10-нан 1. Енді пропорциямен Y-ті 1-ге көбейтемін. Y тең 3-ті 10-ға көбейтемін, 30. Y тең 30 екенін тауып алдым, е? Енді апарып қоямын да X-ті тауып аламын. Y-ті 30 екенін тауып алдым. Соны апарып мында қояйын. Y-тің орнына. Сонымен менде болады X тең Y бөлінген 2 еді ғой. Y-тің орнына 30-ды қоямын. 30-ды 2-ге бөлген кезде X тең 15 болады екен. Сонымен жеке-жеке орындағанда бірінші жұмыс 15 күн, екінші жұмыс 30 күн. Жауабы 15-те 30 болады екен. Ол бізде V варианты болады екен. Сонымен әрі қарай жалғастырамыз. Келесі 4-ші мысал. Екі құбыр бірігіп хауызды 6 сағатта суға толтырады. Бірінші құбырдан екіншіге қарағанда сағатына 50% артық су ағады. Әр құбыр жеке-жеке хауызды қанша сағатта толтыратынын табыңыз. Хауыз деген бассейн деген сөз. Екі құбыр бірігіп хауызды 6 сағатта суға толтырады дейді. Бірігіп деген Т деген сөз ғой бізде. Т тең 6 сағат. Екеуі бірігіп 6 сағатта суға толтырады дейді. Бірінші құбырдан екіншіге қарағанда сағатына 50% артық су ағады дейді. Бірінші құбырдан екіншіге қарағанда сағатына 50% артық дегеніміз, мысалы былай ғой. Кез келген бүтін нәрсені 100% деп аламыз ғой. Мысалы, 100% болсын, екіншісі. Біріншісі, екіншіге қарағанда 50% артық дегеніміз, 100-ге 50-ді қоссақ 150% болып тұр ғой. 150%-ді санға айналдыру үшін біз 100-ге бөлеміз бұны. 100-ге бөлген кезде бізде 1.5 болады, е? Бір сөзбен айтқанда 1.5 есе тезірек деген сөз ғой. Мысалы, біз алдындағы есепте 2 есе тез дегенде, тез бітіреді дегенде 2-ге бөлдік қой. Ал мұнда 1.5 есе тез. 1.5-ке бөлеміз. Y бөлінген 1.5 деп жазады екенбіз. Яғни, екі құбыр бірігіп хауызды 6 сағатта суға толтырады. Бірінші құбырдан екіншіге қарағанда сағатына 50% артық су ағады деген біз осылай жазады екенбіз. Бірінші құбырдан екіншіге қарағанда сағатына 50% артық су ағады деген. Бірінші екіншіге қарағанда 1.5 есе тезірек істейді деген сөз жұмысты. Әр құбыр жеке-жеке хауызды қанша сағатта толтыратынын табыңыз деген X тап, Y тап деген сөз. X пен Y табайын. Осы информациялар арқылы. Формулаға саламыз. X-тан 1 дегеніміз. X-тің орнына мен мынау өрнек жазам, е? Сонда менде былай болатын. Формулаға салсам, X-тің орнына Y бөлінген 1.5 жазам. X-тан 1 қосылған Y-тан 1 тең T-дан 1. T-ның орнына 6 жазым. 6-тан 1. Енді алдындағы мысалдағыдай бөлшек астында бөлшек болғанда астында 1.5 ең үстіне көтеріліп кетеді. Бөлген кезде көбейтіп орындар ауысады ғой. Сол кезде Y-тан 1.5 қосылған Y-тан 1 болады тең 6-тан 1. Енді мұнда бөлімдері бірдей ортақ Y. 1.5-ге 1-ді қоссам 2.5 болады. Тең 6-дан 1. Енді пропорция.
Y-тің бірге көбейтінсе, тең болады 6-ның 2.15-ке көбейтінсе. Y-ті бірге көбейтсе, мен де Y-тің өзі болады, 6-ны 2.15-ке көбейтеміз. 12, 3, 15 болады, е? Y-ті тауып алдық біз. Енді осыны апарып қоямыз Y-тің орнына X-ті табу үшін. Мұнда апарып қояйық. Сол кезде X тең Y бөлінген 1.15 қой. 15-ті 1.15-ке бөлеміз. Енді бұл жерде оңай болу үшін, өтірден құтылу үшін, бөлшектің алмында бөлімде 10-ға көйіп жүрейік, 150-ді 15-ге бөлеміз. Сол кезде бізде қысқаратта 1-ні жақты 10-ға бады екен. Сонымен X тең 10, Y тең 15. Сонымен 10-да 15 жауабы С болады екен. Ал енді келес, 5-ші мысалды көрейік. Ол жақта бұлай дейді. Екі құрылысшы бірігіп, қабырғаны 20 күнде қалады. Егер олар жұмысты жеке-жеке орындайтын болса, онда бірінші құрылысшы екіншіге қарағанда 9 күн артық жұмыс жасар еді. Жұмысты жеке-жеке орындағанда қанша уақытта аяқтайтындарын табыңыз дейді. Екі құрылысшы бірігіп, қабырғаны 20 күнде қалады деген бірігіп деген тығы бізде. 5-ші мысал. Тең 20 күн екен. Екі құрылысшы бірігіп, қабырғаны 20 күнде қалады. Егер олар жұмысты жеке-жеке орындайтын болса, онда бірінші құрылысшы екіншіге қарағанда 9 күн артық жұмыс жасар еді. Бірінші құрылысшы екіншіге қарағанда 9 күн артық жұмыс жасайды деген, ол көбірек жұмыс жасайды деген сөз ғой, кеш бітіреді деген сөз. Сол үшін қосамыз мен. Екінші жұмысшы мысалы 100 күнде бітірсе, 109 күнде бітіреді. 50 күнде бітірсе, 59 күнде. 9 күн кеш бітіреді деген сөз. Артық жұмыс жасайды деп тұр. Егер олар жұмысты жеке-жеке орындайтын болса, онда бірінші құрылысшы екіншіге қарағанда 9 күн артық жұмыс жасар еді. Жұмысты жеке-жеке орындағанда қанша уақытта аяқтайтындарын табыңыз дейді. Яғни X тап, Y тап деген сөз ғой. X табу керек, және Y табу, жеке-жеке деген. Енді осы информацияларды формулаға саламыз. Формула X-тан 1 қосылған Y-тан 1 тең T-дан 1. X-тің орнына мына өрнек жазамын. Y плюс 9-дан 1 қосылған Y-тан 1 тең 20-дан 1. Енді осы теңдеуден Y-ті табу алуым керек. Енді бұл жерде бөлшек рационалды теңдеу болып тұр ғой, бөлімінде айнымалы болып тұр. Үшеуіне де ортақ бөлім беріп көрейік. Үшеуіне де ортақ бөлім бір-бірінің көбейтіншісі болады. Бәрін көбейтіп жүреміз 20Y плюс 9-ға. Осы үшеуінің көбейтіншісі ортақ бөлім болады. Сол кезде мына өрнекті бірінші бөлшекке көбейткен кезде Y плюс 9 мен Y плюс 9 қысқаратта 20Y қалады. Мынаған бірінші бөлшектің алымына 20Y-ті береміз. Енді екінші бөлшекке Y пен Y қысқаратта 20 және Y плюс 9-ді береміз. Енді үшінші бөлшекке 20 мен 20 қысқаратта Y плюс 9-дан береміз. Осылай тек қана алым мен үстімен кетіп қаламыз. Болды асты әзірге керек емес. Ол жақтан бізден бөлшектің бөлімі 0-ге тең болмау керек қой. X тең, Y тең болмау керек минус 9-ға, және Y тең болмау керек 0-ге. Енді бұл күндер болып тұрғандықтан бізге оң сан керек. Ол нақты нәрсе, ол теріс сан болмайды, және 0 болмайды деген. Нақты информация болып тұр. Енді ары қарай осыны шығарамыз, енді осы теңдеуді. Жоғары жағымен кетейік. 20Y-ті бірге көтсем, 20Y-тің өзі қалады. Қосылған, аяқта бірге көтсем, бәрібір өзі, жеке-жеке аша салайын, жақшан. 20Y қосылған, 20-ның 9-ға өтсек, 180. Тең. Бұл өрнекте де бірге көтсек, өзі шығады. Сондықтан бұл жерде жақшан аша салайын, Y-ті Y-ке көтсем, Y квадрат болады. Қосылған, 9Y болады. Квадрат теңдеу болып тұр ғой, біз сөзін айтқанда. Енді Y квадрат жаққа жинай салайық, бәрін 10-ға қарай. Оңай болады сөзі. Y квадрат өзі тұрады. 20Y-ті 20Y-ке қоссам, 40Y болады ғой. Ол теңдіктің оң жағына минус болып өтеді. 9-дан 40-ты алсам, минус 31 болады. Минус 31Y, плюс 180, минус 180 болып өтеді. Тең 0 болып тұрады ол. Наяқада тең 0 десек болады, наяқада жасақ болады. Ол проблема емес. Осындай квадрат теңдеу пайда болды. Енді ары қарай, Y квадрат минус 31Y минус 180 тең 0 деген. Осы квадрат теңдеуді шығару керек.
Енді бұны дискриминантпен де шығаруға болады, немесе көбейткіштергіш деп те шығаруға болады. Кімге қалай ыңғайлы, солай шығарайық. Мысалы, маған көбейткіштерге жіктеген ыңғайлы. Мысалы, y квадрат дегеніміз y пен y-тің көбейтіндісі. Ал 180 дегеніміз бізде 36 мен 5-тің көбейтіндісі деп алуға болады. Екеуін көбейтсек 150, 30, 180 шығып тұр. Енді бізге ортада минус керек қой. Сондықтан біз оған минус 36 дейік. Минус 36-ын 5-ке көбейтсек минус 180 шығады, y-ті 2-ге көбейтсем y квадрат. Енді осы екеуін қиғашынан көбейтіп қосамын, не? y-ті минус 36-ға көбейтсем минус 36 y, y-ті 5-ке көбейтсем 5 y. Шыққан сандарды қоссам минус 31 y. Мұның ортасындағы сан шығып тұр. Көбейткіштерге жіктеймін. Сонымен бірінші жақшада y минус 36 болады. Екінші жақшада y плюс 5 болады. Тең 0. Әр жақшаны 0-ге теңестірем. Y тең 36 шығады. Y тең минус 5 шығады. Яғни бізде енді күн деген ара қашықтық болсын. Олар бізде оң сандар шығу керек қой, мысалы. Минус 30 метр деп айтамаймыз, дұрыс па? Минус 40 күн деп айтамаймыз. Бізде оң сан керек. Сондықтан біз минус 5 дегенді алмаймыз жауап ретінде. Сол үшін 36 дегенді аламыз. Y-іміз 36 болды. Енді x тау керек қой. Осы тапқан y-ті апарып, мында қоя саламыз. Сонда бізде болады екен, x тең, бізде y плюс 9 еді ғой. Y-тің орнына 36-ны қойған кезде, 36 плюс 9. Сонымен болады бізде 45. Яғни x-іміз 45, y-іміз 36 шықты. Бізде жеке-жеке орындағанда қанша уақытта аяқтайды деп тұр ғой. Сонымен x-іміз 45 те 36 деген бізде е жауап болып тұр. Ал енді осыған дейінгі мысалдардың бәрін біз мына формуламен шығардық, иә? Мысалы x-тан 1 қосылған y-тан 1 тең t-дан 1 деген. Енді осы жерде осы формуланың екі жағында t-ға көбейтіп жіберейік. Мысалы осы формуланы көбейтіп жібереміз t-ға. Сол кезде бізде мынандай жаңа формула шығады. X-тан t қосылған y-тан t тең t мен t қысқарады да 1 деген. Осындай жаңа формула шығады. Мынау бізде бірінші формула, мынау бізде екінші формула. Осыдан пайда болады. Бұл формуланың оң жағы жұмыстың қандай бөлігі аяқталғанын білдіреді. Мысалы, жұмыс толық орындалса, біз 100% 1 деп жазамыз. Ал егер жұмыс жартылай орындалды, 50% десе, біз мұнда 2-ден 1 деп жазамыз. Ал егер жұмыстың 4-тен 3 бөлігі орындалды десе, 4-тен 3 деп жазамыз. 5-тен 2 бөлігі орындалды десе, 5-тен 2 деп жазамыз. Енді осы сөзбен берілген мәліметтерді математика тіліне аудару мысалдарын қарастырайық. Мысалы айтады бізде. Экранда тұр, көрсеңіздер болады. Айтып отыр. Екі жұмысшы бірігіп 10 күнде жұмыстың 40%-ын орындайды дейді. Яғни екі жұмысшы бірігіп 10 күнде x-тан 10 қосылған y-тан 10 тең 0,4 деп жазады. Яғни пайызды 100-ге бөліп жазамыз ғой. x-тан 10 қосылған y-тан 10 тең 0,4 болады екен. Екі жұмысшы бірігіп 7 күнде жұмысты бітіреді дейді. Яғни x-тан 7 қосылған y-тан 7 тең 1, яғни жұмыс бітсе 1 деп жазамыз. Әрі қарай, екі жұмысшы бірігіп 4 күнде жұмыстың 7-тен 5 бөлігін бітіреді дейді. Яғни x-тан 4 қосылған y-тан 4 тең 7-тен 5. Екі жұмысшы бірігіп 14 күнде жұмысты 200%-ға артық орындайды дейді. Яғни екеуі де 14 күн істеп отыр ғой. x-тан 14 қосылған y-тан 14 тең 3. Не үшін 3 деп жаздық? Себебі кез келген бүтін нәрсе 100% ғой. Оған 200% артық деп тұр, яғни 100-ге 200-ді қоссақ 300%. Оны 100-ге бөлеміз, 3 деп жазады екенбіз. Енді тағы да бір ескерту бар мұнда. Жұмысшылардың бірге немесе бірдей уақыт жұмыс істеулері шарт емес. Олар жұмысты бөлек және әртүрлі уақыт істеуі мүмкін. Бірақ жалпы алғанда олар ортақ жұмыстың белгілі бір бөлігін аяқтайды дейді. Яғни олар бірдей уақыт жұмыс істеу шарт емес те, біреу мысалы түске дейін істеуі мүмкін, біреу түстен кейін істеуі мүмкін. Бір жұмысшы 5 күн істеуі мүмкін, бір жұмысшы 2 күн жұмыс істеуі мүмкін. Бірақ жалпы алғанда олар сол бір жұмысты ортақ жұмыс жасап жатыр деген сөз. Мысалы, сол сөзбен берілген мәліметтерді математика тіліне аудару мысалдарын қарастырайық. Міне экрандарыңызда тұр. Екі жұмысшыға бірдей бөлшектерді дайындауға тапсырыс берілді. Егер бірінші жұмысшы 7 сағат, ал екінші жұмысшы 4 сағат жұмыс істесе, онда олар барлық жұмыстың 9-дан 5 бөлігін аяқтайды. Яғни бірінші жұмысшы 7 сағат деп тұр, x-тан 7 қосылған екінші жұмысшы 4 сағат деп тұр ғой, y-тан 4 тең 9-дан 5 деп жазады екенбіз. Осылай мәселесектерде сөзден беріледі, біз бұлар, осыларды осылай математика тіліне аударып алады екенбіз. Келесі
Мысалы, шебер мен шәкіртіне бірдей бөлшектерді дайындауға тапсырыс берілді. Егер шебер 2 сағат, ал шәкірті 3 сағат жұмыс істесе, онда олар барлық жұмыстың 40% аяқтайды дейді. Яғни, шебер 2 сағат деген, X-ті шебер деп алсақ, X-тан 2 қосылған шәкірт Y деп алсақ, Y-тан 3 тең 0.04 деген сөз 40% деп тұр ғой. Шебер мен шәкіртіне бірдей бөлшектерді дайындауға тапсырыс берілді. Егер шебер 10 сағат, ал шәкірті 7 сағат жұмыс істесе, онда олар жұмысты 75%-ға артық орындап қояды дейді. Яғни шеберді X деп алсақ, X-тан 10 қосылған Y-тан 7 тең 1.75. Яғни 75%-ға артық деген кез келген бүтін нәрсені 100% деп аламыз ғой. Оған 75-ті қоссақ 175% болады. Оны 100-ге бөлгенде 1.75 деп жазады екенбіз. Келесі. Егер бірінші құбыр 15 минут, ал екінші құбыр 25 минут ашық тұрса, онда хауыз жартылай суға толады дейді. Яғни бірінші құбырды X деп алсақ, X-тан 15 қосылған Y-тан 25 тең 2-ден 1. Жартылай деген 0.15 деген сөз ғой. Келесі мысал. Егер бірінші құбыр 10 минут, ал екінші құбыр 20 минут ашық тұрса, онда хауыз толығымен суға толады дейді. Яғни жұмыс бітті деген сөз ғой. X-тан 10 қосылған Y-тан 20 тең 1 деп жазады екенбіз. Енді келесі, 6-шы мысалды көрейік осы жақта. Осы жақта былай дейді. Екі шебер бірігіп 2 сағатта жұмыстың 65%-ын бітіреді. Егер олар жеке-жеке жұмыс істейтін болса, онда бірінші шебер барлық жұмысқа екіншіге қарағанда 3 сағат артық уақыт жұмсайды. Жұмысты жеке-жеке орындағанда қанша уақытта аяқтайтындарын табыңыз дейді. Яғни, екі шебер бірігіп 2 сағатта жұмыстың 65%-ын бітіреді дегенді біз былай жазамыз. Екі шебер бірігіп 2 сағатта жұмыстың 65%-ын бітіреді деген. Бірінші шебер 2 сағат істейді, екінші шебер 2 сағат істейді. Жұмыстың 65%-ын бітіреді деген 0.65 деп жазады екенбіз. Екі шебер бірігіп 2 сағатта жұмыстың 65%-ын бітіреді. Егер олар жеке-жеке жұмыс істейтін болса, онда бірінші шебер барлық жұмысқа екіншіге қарағанда 3 сағат артық уақыт жұмсайды дейді. Бірінші шебер екіншіге қарағанда 3 сағат артық уақыт жұмсайды. Осы теңдеулер жүйесін шығарады екенбіз. Яғни біз жеке-жеке тап деген X тап, Y тап деген сөз ғой. Енді осы жерде алмастыру әдісін қолданамыз ғой. X-тің орнына Y плюс 3-ті жаза саламыз. Y плюс 3 мен 2 қосылған Y-тан 2 тең 0.65 дегенде біз былай жаза салайық. 100-ден 65 деп жазайық, өзімізге ыңғайлы болады сол кезде. 100-ден 65 екеу 5-ке қысқарады. Сол кезде 20-дан 13 болады иә бізде. Y плюс 3 тең 2 қосылған Y-тан 2 тең 20-дан 13. Енді осы теңдеуді шығару керек. Бізде бұл да бөлшек рационал теңдеу болып тұр. Бөлімі 0-ге тең болмау керек. Яғни Y тең болмау керек минус 3-ке, Y тең болмау керек 0-ге. Бұл анық нәрсе, себебі күн, сағат дегендер теріс сан, және 0 болмайды бұл есепте. Енді ары қарай осы есепті шығарамыз. Үшеуіне ортақ бөлім береміз. Үшеуіне ортақ бөлім, үшеуінің көбейтіндісі болып тұр ғой. Мысалы, мынау өрнекке Y плюс 3-ке мына екеуі жетіспей тұр, иә. Мынаған 20 Y береміз. Ал мына осы үшеуінің көбейтіндісінен мынау Y-ке осы екі шетінде X жетпей тұр ғой. Бұған 20-ны және Y плюс 3-ті береміз салымына. Ал мұнда 20-ға мынау 2-нің көбейтіндісі жетіспей тұр. Y плюс 3-ті береміз салымына. Бұл енді астын қарастырмай кетеміз. Тек қана төбесімен кетеміз. 20 Y-ді 2-ге көбейтсек, бізде болады 40 Y. 40 Y қосылған онда 2-ні 20-ға көбейтсек 40, оны жақтан іше жеке-жеке көбейтеміз. 40 Y плюс 120 болады, иә? 40 Y плюс 120 болады. 2-ні 20-ға көбейтсек 40 қой. 40 Y плюс 120 тең. Мында да 13 Y болады. Оны жақтан іше жеке-жеке көбейтсек 13 Y². 13 Y² қосылған 39 Y болады, иә? Енді квадрат теңдеу ғой. Бәрін оны квадрат жаққа жинайық, оңға қарай жинайық. Сонда бізде болады 13 Y². 40 Y-ға 40 Y болсақ 80 Y. Ол теңдіктің оң жағына минус болып өтеді. 39-дан 80-ді алсақ бізде минус 41 болады. Минус 41 Y. Плюс 120, минус 120 болып келеді. Тең 0.
Енді бұл жерде де квадрат теңдеу дискриминантпен шығаруға болады, немесе көбейткіштерге жіктеп те шығаруға болады. Кімге қалай ыңғайлы, солай шығарса дұрыс болады. Мысалы, маған көбейткіштерге жіктеу ыңғайлы болып тұр. 13 квадрат деген 13 пен y-тің көбейтіншісі. Ал 120 деген бізде 5 пен 24-тің көбейтіншісі деп алуға болады. 24 бірінші жазамыз, 5-ті екінші жазамыз. Сөйтіп минусты 5-ке қоямыз. Енді қиғаштан көбейтіп қосқан кезде ортадағы сан шығу керек. Y 24-ке көбейтсем 24 Y, 13 Y-ті минус 5-ке көбейтсем минус 65 Y. Минус 65 Y. Мына жерде Y бар екен. Қосқан кезде минус 41 Y ортадағы сан шығады. Енді жақша қаламыз. 13 Y плюс 24 бірінші жақшада, екінші жақшада Y минус 5 тең 0. Осы әрқайсысын 0-ге теңестіріп, біз Y-ті табамыз. Енді бірінші, мына жақта 0-ге теңестірсек, түсінікті, бұл жақта Y тең минус 24 бөлінген 13 шығады. Енді бізде күндер теріс сан болмайды ғой. Мына жақшаны 0-ге теңестірген кезде, бізде болады Y минус 5 тең 0 болады да, Y тең 5 болып тұр. Y-тің 5 екенін тауып алдық. Енді соны апарып қоямыз да, X-ті таба саламыз. Мына жерге апарып қойсақ, X тең 5 плюс 3 тең 8 болып тұр ғой. X тең 8, Y тең 5 екенін таптық. Сонымен бізде жауабы D болады екен. Сонымен әрі қарай жалғастырамыз. Келесі 7-ші мысал. Екі жұмысшы бірігіп жұмысты 2 күнде бітіреді. Егер бірінші жұмысшы 2 күн, ал екінші жұмысшы 1 күн жұмыс жасаса, онда жұмыстың 6-тан 5 бөлігі бітеді. Осы жұмысты бірінші жұмысшы өз жалғыз қанша күнде бітіре алатынын табыңыз дейді. Яғни бағана екінші формуланы қолданамыз. Бірінші формулада былай еді, x-тан 1 қосылған y-тан 1 тең t-дан 1 еді ғой. Бұл бізде бірінші формула еді. Осының бәрін t-ға көбейтсек, теңдіктің екі жағында бізде x-тан t қосылған y-тан t тең 1 деген екінші формула шыққан болатын. Бірінші, мына екінші формула. Екінші формуланың оң жағы жұмыстың қандай бөлігі біткенін көрсететін формула еді. Енді осыған саламыз. Екі жұмысшы бірігіп жұмысты 2 күнде бітіреді дегенде біз былай жазамыз. 7-ші мысалда 2 күнде бітіретін болса, мынау 2 күн жұмыс жасады, мынау 2 күн жұмыс жасады, және жұмыс бітті. Бір жазам, иә. Екі жұмысшы бірігіп жұмысты 2 күнде бітіреді дейді. Егер бірінші жұмысшы 2 күн, бірінші жұмысшы 2 күн, ал екінші жұмысшы 1 күн жұмыс жасаса, екінші жұмысшы 1 күн жұмыс жасаса, онда жұмыстың 6-тан 5 бөлігі бітеді дейді. Мына жаққа 6-тан 5 деп жазып қоямыз. Сөйтіп екеуін жүйеге аламыз. 6-тан 5 бөлігі бітеді. Осы жұмысты бірінші жұмысшы өз жалғыз қанша күнде бітіре алатынын табыңыз деген x-ті тап деген сөз ғой. Бірінші жұмысшы жалғыз өз деген x-ті табу керек дейді. Енді осы кезде біз былай істесек болады, иә. Бірінші теңгеден екінші теңгеге азайтып жіберсек, сөйтіп y-ті тауып алсақ болады. Бірінші теңгеден екінші теңгеге азайтып жібереміз. Сол кезде x-тан 2 азайтып x-тан 2 бұлар жойылып кетеді ғой. y-тан 2-ден y-тан 1-ді алсам, менде y-тан 1 болады. Яғни 2-ден 1-ді алсам, y-тан 1 болады да. 1-ден 6-тан 5-ті алсам, 1-ді 6-тан 6 деп алсам, менде 6-тан 1 қалады, иә. 6-тан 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 5-ті алсақ, 6-тан 1 қалмай ма? Енді пропорциямен y тең 6 екенін тауып алдық мына жерде. Енді бізге x сұрап тұр ғой. Сол тапқан y-ті апарып, кез келген бір теңдеудің орнына апарып қояйық y-тің орнына, иә. Мысалы, бірінші теңдеуге y-тің орнына апарып қояйын. Сол кезде менде x-тан 2 қосылған 6-тан 2 тең 1 деген теңдеу шығады. Мына екеуі 2-ге қысқартып жіберсек, 1 және 3 қалады ғой. X-тан 2 тең плюс 3-тен 1 теңдіктің оң жағына минус болып өтеді, минус 3-тен 1 болып. Сонымен x-тан 2 тең 1-дің бөлшек сызып, бөлімінде 1 бар деп жазуға болады ғой. Немесе 1-ді 3-тен 3 деп жазуға болады, иә. 3-тен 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 1 десек, 3-тен 2 болмай ма? Енді пропорция қайтадан. 2-нің x-ға көбейтіншісі 2x тең 3-тің 2-ге көбейтіншісі. Сонымен 2x тең 6, x тең 6-ны 2-ге бөлсек 3 болады екен. Жауабы x тең 3, y тең 6. Бізге x сұрап тұр, иә. Осы жұмыс бірінші жұмыс өз жалғыз қанша күнде бітіре алады дейді? 3 күнде бітіре алады екен. Сонымен жауабы V болады.
Сонымен әрі қарай жалғастырамыз. Келесі 8-ші мысал. Екі жұмысшы бірігіп, белгілі бір жұмысты 30 күнде бітіре алады. Олар 6 күн бірге жұмыс істегеннен кейін, бірінші жұмысшы басқа жұмысқа ауысып кетеді. Жұмыстың қалған бөлігін екінші жұмысшы 40 күнде аяқтайды. Осы жұмысты әр жұмысшы жеке-жеке жұмыс істегенде қанша күнде бітіре алатынын табыңыз дейді. Яғни, екі жұмысшы бірігіп, белгілі бір жұмысты 30 күнде бітіре алады дегенде, біз бұлай жазамыз, иә? 30 күнде бітіре алады. Мына бірінші жұмысшы 30 күн істейді, екінші жұмысшы 30 күн істейді және жұмыс бітеді. Бір жазамыз, мына формула бойынша, екінші формула бойынша. Екі жұмысшы бірігіп, белгілі бір жұмысты 30 күнде бітіре алады дейді. Олар 6 күн бірге жұмыс істегеннен кейін, тағы да екінші информация беріп отыр. 6 күн бірге жұмыс істейді, мынау да 6 күн істеді, мынау да 6 күн істеді ғой мені. Олар 6 күн бірге жұмыс істегеннен кейін, бірінші жұмысшы басқа жұмысқа ауысып кетеді. Жұмыстың қалған бөлігін екінші жұмысшы 40 күнде аяқтайды дейді. Яғни, міне, екінші жұмысшы тағы да қосымша 40 күн жұмыс істеді өз жалғыз, болды, мынау кетіп қалды. 40 күн жұмыс істейді де, тағы да сөйтіп жұмысты аяқтайды, бір дейді. Осы жиын шығару керек дейді. Енді осы жерден бір мынандай сұрақ туындайды да. Не үшін біз мына бірінші жұмысшыны алып жатырмыз? Бұл соңына шейін істеген жоқ қой. 6 күн істеді де кетіп қалды ғой. Соны азайтып тастау керек, немесе мүлдем есептемеу керек деген сияқты бір сұрақ туындауы мүмкін, иә. Мысалы былай ғой, мысалы үй соғып жатыр дейікші. Үй соғып жатыр, мысалы кірпіштерден үй соғып жатыр да. Екеуі де 6 күн бірге жұмыс істеді. Содан кейін бірінші жұмысшы 6 күннен кейін басқа жаққа ауысып кетті. Ал қалған жұмысты екінші жұмысшы өзі тағы да 40 күн жұмыс істеп аяқтады. Тең бір дедік қой. Яғни ол бірінші жұмысшы былай істеген жоқ қой, мысалы 7-ші күні келіп өзінің істеген жұмыстарын бәрін, кірпіштерін бәрін бұзып-бұзып жұмысын жойып кеткен жоқ қой, дұрыс па? 6 күн жұмыс істеді. Сол 6 күндік жұмысы сақталып тұрды оның кірпіштері. Түсінікті ғой. Яғни қандай да бір күн болса да жұмыс істесе де ол бәрібір бүкіл жұмысқа өз әсерін береді екен, қосып алады екенбіз оны. Осы сұраққа жауап таптыңыздар деп ойлаймын. Енді ары қарай осы есепті шығарайық, иә. Айтады, екі жұмысшы бірігіп, белгілі бір жұмысты 30 күнде бітіре алады. Міне, x-тан 30 қосылған y-тан 30 тең 1 деп тұр. Олар 6 күн бірге жұмыс істегеннен кейін, 6 күн бірге жұмыс істегеннен кейін бірінші жұмысшы басқа жұмысқа ауысып кетті. Бірінші жұмысшы басқа жұмысқа ауысып кетті. Жұмыстың қалған бөлігін екінші жұмысшы 40 күнде аяқтайды. Осы жұмысты әр жұмысшы жеке-жеке жұмыс істегенде қанша күнде бітіре алатынын табыңыз деген x тап y тап деген сөз, иә. Осы жүйеден x пен y табуымыз керек. Енді осыны ары қарай жалғастыратын болсақ, біз былай алайық мына жаққа. Бірінші теңде өзгеріссіз қалады. X-тан 30 қосылған y-тан 30 тең 1. Екінші теңдеуде x-тан 6 қосылған y-тан 46, иә, тең 1. Енді алдындағы мысалда бізде мынау x-тің үстіндегі алымындағы сандар бірдей еді ғой, бірдей болғандықтан азайтып жіберген. Мысалы мұнда бірдей болмай тұр да. Соны бірдей қылу үшін біз мынау екінші теңдеуді 5-ке көбейтіп жіберсек болады. Себебі 5-ке көбейткенде 30 бен 30 бірдей болады да. Сондықтан астындағы екінші теңдеудің бәрін 5-ке көбейтіп жібереміз. Сонымен бірінші теңдеу өзгеріссіз қалады. X-тан 30 қосылған y-тан 30 тең 1 болып. Екінші теңдеуде x-тан 30 5 алымына көбейтіледі ғой. Қосылған y-тан 230 болады, иә. 230 тең 5. Міне. Бір сөзбен айтқанда біз мынау бөлшектегі алымдарын бірдей қылып алдық қой. Бірінші бөлшектерді. Сонымен енді азайтып жіберсек, бірінші теңдеуден екінші теңдеуді x-тар жойылып кетеді. Сол кезде бізде y-тар бөлімдері бірдей y-тардың. 30-дан 230-ды азайтсам, минус 200 қалады алымында. Тең 1-ден 5-ті азайтсам, минус 4 қалады. Енді минус 4-тің бөлімінде бір бар деп бөлшекпен жаза салайық. Енді пропорция болып тұр, иә. Y-тің минус 4-ке көбейтіндісі бізде минус 4y тең. Минус 200-ді бірге келсе, минус 200. Сонымен y табасын табу үшін минус 200-ді минус 4-ке беремін. Y-тен 50 болады екен. Енді осы 50-ді апарып қою керек, иә, маған x табу керек қой. Мысалы осыны апарып қояйын, мысалы бірінші теңдеудегі y-тің орнына апарып қояйын. Сол кезде менде былай болады. X-тан 30 қосылған
50-ді апарып қойғанда 50-ден 30 болады. 50-ден 30 тең 1 болып тұр. Енді x-тан 30, ну, 10-ға қысқарады, 5-тен 3 болады ғой. Теңдіктің оң жағына минус болып өтеді. 1 минус 5-тен 3 болады. Сонда мен x-тан 30 тең 1-ді 5-тен 5 деп алуға болады ғой. 5-тен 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 3 алсақ 5-тен 2 қалады. Сонда мен пропорциямен 2x тең 150 болады, x тең 150 деп көрсек 75 болады. Сонымен жауап 75-те 50 болады екен. Жеке-жеке жұмыс деген кезде. Сонымен бізде варианты А вариант 75-те 50 болады екен. Сонымен бізде екі формула пайда болған, не бағана? X-тан 1 қосылған Y-тан 1 тең T-дан 1 деген. Содан кейін X-тан T қосылған Y-тан T тең 1 деген. Сондай екі формула пайда болған еді. Енді осы жерде мынандай ескерту бар. Егер белгілі бір жұмысты орындап жатқан жұмысшылардың немесе механизмдердің саны 2-ден артық болса, онда екі формуланың сол жағына әр жаңа жұмысшының немесе механизмнің өнімділігін қосамыз, немесе азайтамыз. Мысал былай дейді. Бірінші жұмысшы барлық жұмысты x сағатта аяқтайды. Екінші жұмысшы барлық жұмысты y сағатта аяқтайды. Үшінші жұмысшы барлық жұмысты z сағатта аяқтайды. Барлық жұмысшы бірігіп, барлық жұмысты t сағатта аяқтайды. Яғни үш жұмысшы болса, біз былай істейді екенбіз. x-тан 1 қосылған y-тан 1 қосылған z-тан 1 тең t-дан 1 деп. Яғни үш жұмысшы болған кезде x, y, z бірінші, екінші, үшінші жұмысшы болып тұр. Егер мынандай жағдай болса, бірінші кран хаузды x сағатта суға толтырады. Екінші кран хаузды y сағатта суға толтырады. Суға толы хауздағы барлық су z сағатта тесіктен ағып кетеді. Екі кран бір уақытта ашық тұрса, ыдысты t сағатта суға толтырады. Яғни алғашқы екеуі жұмыс істеп жатыр, ал астындағы тесіктен үшінші тесіктен жұмыс кетіп жатыр да. Ол жақта минус қыламыз. Яғни жасаған жұмысты кетіріп жатқан үшін. Мына жақта x-тан 1 екі құбыры суды төгіп жатыр ғой, яғни бассейнге ше. Ал мынау тесіктен ағып кетіп жатыр болғандықтан ол минус қыламыз z-тан 1. Сөйтіп тең t-дан 1 деген осындай формула жазады екенбіз. Сонымен бізде жалпы 4 формула болып тұр ғой. 1, 2, 3, 4. Енді осыларға мысал қарастырайық. Сонымен сөзден берген мәліметтерді математика тіліне аудару мысалдары. Үш насос бірге жұмыс істеп, цистернаны мұнаймен 5 сағатта толтырады дейді. Яғни x-тан 5 қосылған y-тан 5 қосылған z-тан 5 тең 1. Үш тракторшылар бригадасы 4 күн бірге жұмыс істеп, жердің 3-тен 2 бөлігін қасып бітірді дейді. Яғни x-тан 4 қосылған y-тан 4 қосылған z-тан 4 тең 3-тен 2 деп жазады екенбіз. Үш насос 7 күн бірге жұмыс істеп, цистернаның 80% толтырды. Яғни x-тан 7 қосылған y-тан 7 қосылған z-тан 7 тең 0,08 деп жазады екенбіз. Енді осы жерден 9-шы мысалды көрейік. Бірінші жұмысшы жұмысты 12 сағатта, екінші жұмысшы 4 сағатта, ал үшінші жұмысшы 2 сағатта бітіреді. Егер олар бірге жұмыс жасайтын болса, барлық жұмысты қанша сағатта бітіретінін табыңыз дейді. Яғни үш жұмысшы беріліп тұр, мынау үшінші формулаға саламыз. Бірінші жұмысшы 12 сағатта деп тұр, яғни x тең 12 сағат. Екінші жұмысшы 4 сағат дейді, y тең 4 сағат. Ал үшінші жұмысшы 2 сағат дейді, z тең 2 сағат. Егер олар бірге жұмыс жасайтын болса, барлық жұмысты қанша сағатта бітіреді? T-ны тап деп тұр ғой. Енді формулаға апарып саламыз. X-тан 1 дейді, яғни 12-ден 1 қосылған y 4-тен 1 қосылған z 2-ден 1 тең t-дан 1. Мында үш бөлшектің ортақ бөлімі 12 болады. 12. 12-ні 12-ге бөлсек 1-ден, 12-ні 4-ке бөлсек 3-тен, 12-ні 2-ке бөлсек 6-дан. Енді осы сандарды көбейтеміз. 1 қосылған 3 қосылған 6 тең t-дан 1 болып тұр. Мұнда 4, 6, 10 болады. 12-ден 10,
тең тыдан бір болып тұр ғой. Сонымен пропорциямен 10-ты тең 12 десек болады. Т тең 12-ні 10-ға өлсек 1.2 сағат болады екен. Жауабы Т тең 1.2 сағат. Сонымен С жауабы болады. Ал енді келесі 10-шы мысалды көрейік. Ол жақта былай дейді. Ваннаны суық сумен 10 минутта, ал ыстық сумен 12 минутта сумен толтыруға болады. Ал суға толы ванна астындағы тесіктен 20 минутта босатылады. Ваннаның астындағы тесікті бітемей, екі шүмекті бірдей ашса, онда ванна қанша уақыттан кейін суға толатынын табыңыз дейді. Яғни мынау 4-ші формулаға келіп тұр. Алғашқы екеуі, яғни, краннан су ағып жатыр, ал мынау тесіктен су ағып кетіп жатыр дейді да. Сөйтіп қанша уақытта толатынын табыңыз деп тұр. Ваннаны суық сумен 10 минутта дейді. Яғни суық суды X деп алайық. 10-шы мысал X тең 10 минут. Ал ыстық сумен 12 минут дейді. Y тең 12 минут. Ваннаны суық сумен 10 минутта, ал ыстық сумен 12 минутта суға толтыруға болады. Ал суға толы ванна астындағы тесіктен 20 минутта босатылады дейді. Яғни Z тең 20 минут. Ваннаның астындағы тесікті бітемей екі шүмекті бірдей ашса, онда ванна қанша уақыттан кейін суға толатынын табыңыз. Тыны тап деп тұр ғой. Формулаға апарып саламыз. 10-нан 1 қосылған 12-ден 1 азайтылған 20-дан 1 тең Т-дан 1. Мұнда 10, 12, 20. Осы үш санға ең кіші ортақ еселік бізде 60 болады. 60-ты 10-ға бөлсем 6-дан, 60-ты 12-ге бөлсем 5-тен, 60-ты 20-ға бөлсем 3-тен. 6-ны 1-ге бөлсем 6, қосылған 5-ті 1-ге бөлсем 5, азайтылған 3. Тең Т-дан 1 болып тұр. Сонымен 6-ға 5-ті қоссақ 11, 11-ден 3-ті қоссақ 8 болады. 60-тан 8 тең Т-дан 1 болып тұр. Енді пропорция. 8-ті тең 60 болады. Тын табу үшін 60-ті 8-ге бөлеміз. Енді бұл жерде 60-та 8 екеуін 4-ке қысқартып жіберсек болады. 4-ке қысқартсақ мында 2 болады, 4-ке қысқартсақ 15 болады. 2-ден 15 немесе 7.5. Сонымен Т тең 7.5 минут болады екен. Сонымен жауабы Е. Сонымен осы тақырыбымыз аяқталды. Барлық мысалдар түсінікті болды деп ойлаймын. Ал егер түсініксіз болсақ, қайтадан айналдырып сол мысалды көріп шықсаңыз болады. Видео сабақтың артықшылығы сол жерде де қайтадан қайталап көре берсеңіз болады. Және осы тақырыптың барлық есептерін басынан соңына шейін ешқайсын қалдырмай шығарып шығыңыз. Ол жақта да қиын есептер болады, сол шықпай жатқан есепті мұғалімнен сұраңыз, достарыңыздан сұраңыз. Сол барлық есепті түсініп шығарсаңыз өте жақсы болады. Сонымен баршаңызға сәттілік тілеймін. Сау болыңыздар. Probably kill this